21-ші ғасырда тек қаржылы еңбек қана қазақстандықтардың әл-ауқатын арттырып, жаңа сапалы өмір жетістігіне жеткізеді. Елдегі индустрияландыру шарасы қарқынды дамып, өз ісінің шеберлері еңбек ететін өндіріс пен кәсіпорындар саны көбеюде. Следующий год, 2016-й, для нашего завода будет... Келе жатқан 2016 жыл біздің зауытқа атаулы жыл болмақ. Біздің кәсіпорын өзінің 55 жылдық мерейтойын атап өтетін болады. Осыдан 40 жыл бұрын мен алғаш рет осы зауыттың табалдырған аттадым. Осы уақыт аралығында әрине көптеген жағдайлар орын алады. Бірде көтерілдім, бірде керсінше төмен түстім. Бірақ мұның барлығы еңбек. Где у меня были и подъемы, и спады. Я работаю в цехе энергетики. Мен энергетикалық машина жасау цехындағы сандық бағдарламалық білдікте жұмыс істеймін. Оны әдетте өңдеуші орталық деп атайды. Бұл құрылғы соңғы шығарылған білдіктер топтамасына тиесілі. Яғни бұл білдіктің бағдарламалық басқармасы бар. Станков с программным управлением. Бұл білдіктерден біздің зауыттың командалық өнімдері шығарылады. Яғни күрделі бөлшектердің корпустары, редукторлары жасалынады. Точности и сложности. Бұл озық құрылғы саналады. Мен әрдайым дәл осы оператор мамандығын мақтан тұтамын. Мен қазіргі уақытта жоғары дәрежелі деңгейде жұмыс істеймін. Сейчас у меня на станке стоит деталь, это называется. Қазір мен жұмыс істейтін білдікте стадина деп аталатын бөлшек тұр. Бұл корпус бөлшегі, яғни редуктор мен осы корпус бөлшегі мұнай қазу өндірісінде қолданылады. Для использования, для добычи нефти. Вместе со мной также работает мой сын. Зауытта менімен бірге менің Цыганов Дмитрий деген ұлымда жұмыс істейді. Оның да осы жерде қызмет етіп жүргеніне біраз жыл болды. Нақтырақ айтқанда 17 жыл. Ұлым да сандық бағдарламалық басқармасы бар білдікте жұмыс істейді. Станков с числовым программным управлением. Кроме этого, к нам на завод сейчас. Бұдан бөлек қазіргі таңда зауытқа жастар легі көбірек келе бастады. Олар да біздің ортамызға тез үйренісіп, өз еңбек жолдарын қалыптастырып келеді. Тәжірибе жинақтап, үлкендерге үлкен үміт сыйлауда. Подают большие надежды. Артта қалған еңбек жолымның арқасында мен осы саланы толығымен меңгердім. Өз еңбек жолымды қалыптастырдым. Ұзақ жылдар бойы бір ғана кәсіпорында қызмет еткендіктен мен өзімді басқа саладан көре алмаймын. Тіпті басқа жұмысқа ауысу туралы ойлағанда емеспін. Өйткені өз жұмысым өз жаныма жайлы. Жалақы да лайықты, келешегі де зор. Светлое будущее.